Ойыншық мемлекет фламандтардың Бельгияға берген бағасы бұл. Шында да шап-шағын мұнтаздай таза ел осындай әсер қалдырады. Бельгиялықтар үшін ана тілі ардақты ұғым. Тілін білмейтіндерді олар сыйламайды, жоғалған ұлт ретінде қабылдайды. Елде Нидерланд, француз, неміс тілі ресми тіл болып есептеледі. Бірақ үстемдік негізгі ұлттың ана тіліне берілген. Мектептер мен жоғарғы оқу орындарында сабақ Нидерланд, яғни фламандша жүргізіледі. Мемлекеттік емтихан да осы тілде тапсырылады. 10 миллионнан астам халықтың 58% фламандық, ал 31% валлондықтар. Қалған 11% этникалық топ өкілдері. 75% католик, 500 мың мұсылман бар. Иудаизм, православ, протестанттар да жетеді. Қазақтар сияқты ұлан ғайыр алқапты еленіп жатпаса да Еуропадағы бай мемлекеттің бірі. Бірақ бізге Бельгияның байлығы маңызды емес, бізді алаңдататыны Бельгиядан бақыт тапқан қазақстандық жетім балалардың жағдайы. Осы әнді естігеннен кейін Жанар жылауын тоқтатты. Olifantje in het bos, laat jouw mama toch niet los. Қазақстан туын жамылып жатқан бұл қай бала? Бельгиялықтар қазақ баласын сүндетке отырғыза ма? Мен католикпін. Фламандық ақсақал неге күлді? Сергейдің Александр Николаевичке қандай қатысы бар? Салем, Казахстан. Инекуровка салем. Саританы алғаш рет 2009 жылы бельгиялық отбасы асырап алған Ерлан деген қазақ баласының үйінде кездестіріп едім. Бельгиялық отбасылар жиналған жиында оны соңғы рет көрдім. Атасы мен апасы ертіп алып келген еді. Кіп-кішкентай тәмпіш мұрын қара қыз болатын. Содан бері 4 жыл зымырап өте шығыпты. Бельгияға тағы да жолымыз түсті. Қалың қалай? Осы қыз Сарита. Сарита мексикандық сериалдан алынған есім. Туған анасы тастап кеткен Шарананы сәбилер үйінің тәрбиешілері осылай атапты. Тегі Бағызбекова, қазір Вандербейкен болды. Алматының қызы 6 жылдан бері Бельгияда тұрады. Ja, ze was natuurlijk hecht aan de nannies. Ең алғаш біз оны 1 жасқа толғанда туған күнде көрдік. Өте ерке қыз болды. Бас кезінде бізді көргісі келмеді. Бізге жоламай қойды. Жылап, айғайлап, балалар үйінің тәрбиешісінен айырылмайтын еді. Сонда да біз күнде келіп жүрдік. Біртіндеп үйрене бастады. Асау мінезді өзі. Alles juist, juffrouw zegt hij is de beste van de klas. Kan niet. Normaal is hij zo'n beetje van. Lotte. Саританың аузынан шыққан жалғыз сөз осы. Әнді жақсы айтады дейді ата-анасы. Асырап алған анасының бауыры Бельгиядағы атақты әншілердің бірі екен. Әкесі айта қой қызым деп жатыр. Мінезі қырсық, былай да жалынып, былай да жалынып, айтқыза алмадық. Бельгиядағы қазақтың басқа балалары сияқты емес, мойныңа асыла кетпейді. Саританың болмысы бөлек. Еуропалықтарға сіңіп кетіпті. Бізбен шаруасы жоқ. Көрші құрбыларымен бірге өзімен өзі мәз-майрам. Мұна тұрған Саританың атасы немересін сыртынан суретке түсірумен әлек. Өзі 7 ағайынды, бірақ бір баламен шектелген. Ал ұлына өз ұрпағын өсіру жазылмапты. Көңілі бос екен қарияның. Әуежайда Саританы ең алғаш көрген кезім есіме түсіп кетті. Біз оны көп күттік. Ақыры келді ғой, жеттік қой бұл күнге де. Сарита өсіп қалыпты кәдімгідей. Майысып, қыз құсап, бой түзеп келеді. Бірақ ұялшақтығы әлі де қалмапты. Қазақ қызына тән ұялшақтығы. Ал мынау Ерсағын. Сарита екеуі Алматыдағы бір балалар үйінде, бір бөлмеде, былайша айтсақ, бір кереуетте бірге жатқан. Бірінші Саританы бельгиялық азаматтар асырап алған. 3 айдан кейін Ерсағынды алып кеткен. Басқа отбасы. Ерсағынның Сенне. Айтуға да кішкене қиындау екен есімі. Бельгиялық отбасының берген есімі ғой. Тілін қазір анасы мен әкесі, туысқандары, ата әжесі ғана түсінеді. Басқаларына қиындау өйткені құлағына нашар еститіндіктен тілі жақсы шықпаған, анық емес, таза сөйлемейді Нидерланд тілінде. Бірақ бельгиялық азаматтар оның болашақта жақсы сөйлеу үшін, жақсы есту үшін барлық жағдайды жасауда. Олардың арманы да осы, баламыз бақытты болса екен дейді.
Ерсағын Серік ұлы Болатбаев. Оны 9 ай көтерген студент қыз нәресте дүниеге келгеннен кейін тағдыр өткеліне тастап кете барыпты. 1 жасында Алматыдан кеткен Ерсағын қазір 6-ға толды. Біз олар үшін еш нәрсе айта алмаймыз. Неге балаларын тастады, біз білмейміз. Ол сәбиінен бас тартқан әйелдің қасіреті. Өмір бойы өзін-өзі азаптап өтетін шығар. Ең қиыны немереміздің анасының кім екенін білмейміз. Өскенде туған анам қайда десе, ол сұраққа жауап бере алмаймыз. Өкінішті. Балалар үйінде бізге құлағы нашар естиді. Қазір медицина дамыған, емдетіп аласыңдар деді. Біз не істерімізді білмедік. Жүрегім ауырып жыладым. Шешім қабылдау қиын болды. Егер өзің бала көтерсең де оның ауру не сау екенін алдын ала білмес едің ғой деп, әйелімді жұбаттым. Сосын ата-анамызға хабарластық. Олар тастап кетпеңдер, алып келіңдер деді. Қызыма айттым, балалы болғың келсе, ана атанғың келсе, бәріне көн, сабыр ет. Бұл аурудан адам өлмейді. Бәріміз қолдадық. Баланы алып келген соң, бүкіл әулетімізбен арнайы курсқа барып, ишарамен сөйлесуді үйрендік. Қызылжардың Каспердің де құлағының өкісі бар. Қазақстан туралы айтып берші балам. Есіңе түсірші. Сен білесің ғой, бір бөлмеде сенің жаныңда ұйықтайтын еді. Білесің ғой, есімін айтшы. Дәрігерлер бізге үміт жоқ деді. Жарым екеуміз де мұғалімбіз. Балаларды жақсы көреміз. Мен өзім 3 ағайындымын. Қарындасымды әкем Үндістаннан асырап алған. Ол біздің әулетімізге ерекше жолмен келді. Каспер де солай. Дәрігердің қателесуге қақысы жоқ, бірақ бұл жолы Пехи мен Ян де Бок ақ халаттылардың диагнозының дұрыс шықпағанына шаттанды. Бір перзентке зар болған бельгиялық жұп 10 жылдан кейін осы Касперді, Сергейді асырап алыпты. Сергей осы Бельгияға келгеннен кейін 2 жылдан кейін ғажайып сәт туыпты. Сергейдің кішкентай қарындасы туылды. Осылайша өмір бойы балаға зар болған бельгиялық отбасында өздерінің туған сәби де пайда болды. Каспер оларға шынайы бақыттың қандай болатынын сезіндірді. Иә, Каспер? Сап-сары шашыңнан сол алтындай болған. Екеуін де бірдей жақсы көрем. Бұл қызық сұрақ екен. Қалай мен балаларымды алалаймын? Екеуіне де бірдей қараймын. Каспер менің туған ұлымдай болып кетті. Ой, мамаларың әбден су болды. Балаларым-ай, үсті басымды су қылдыңдар ғой. Иә, бәрі айтады, бізге ұқсайды деп. Шынымен ұқсайды, иә, бірақ олар бізден әдемі. Мұндай балапандарды әлемде 100 айналып шықсам да таппаймын. Әсіресе қызым маған ұқсайды дегенді көп естимін. Жақсы көру, өзгіндігіне жаралмаған балаларды өз перзентінен артық сүюді осы жұптан көрдім. Шынайы, пәк, сұлу сезім. Бұл шетелдіктерге бүлдіршіндерімізді бере берейік деген сөз емес әрине. Дұрыс түсініңіздер. Туған ата-анасы сыртқа тепкен қара көздерді көзімен аймалап, сөзімен еркелеткен, олардың балалық қылығына тоймай аст үстіне түсіп бәйек болған осы ерлі-зайыптыларға қызығып та қарайсың. Қазақ балаларын қызғанып та кетесің. Олардың аналарының тастап кеткенін ойлағанда жаным ауырады. Жүрегім жүздеген бөлікке бөлініп шашылып кетеді. Түсінесіз бе? Қалайша мұндай балғындардан бас тартуға болады? Ақылға сыймайды. Олардың аналарына мұндай шешім қабылдау оңай болмағаны анық. Әсіресе туған күндер болғанда шешелер туралы көп ойлаймын. Тым қатыгез болмаса, мүмкін дәл осы сәтте олар да естеріне алатын шығар балаларын. Енді екеуінің бақыт үшін бәрін жасаймын. Алақаныма салып өтемін. Өмір бойы оларды қараусыз қалдырмаймын. Екі бүлдіршіннің бір-бірінен қаны бөлек. Екеумізде жанар екеуміз, Қазақстанға барасың ба менімен? Бұл екі балада Қазақстанның балалары Қарағандыдағы балалар үйінен асырап алынған. Мына кішкентай бүлдіршіннің аты Руслан, бұрынғы аты. Қазір оның бельгиялық басқа аты бар, Джефф деп айтады.
Джеффтің Мұқашев Русланның туған анасы құрт кеселімен ауырған екен, бірақ балаға жұқпапты. Янны Жанардың да денсаулығында кінарат жоқ. Яғни шетелдіктерге тек ауру балалар беріледі деген сөз жаңсақ. Сіздердің келгендеріңізге қатты қуанып тұрмын. Достарыма айттым. Кейбірлері сенбеді. Кейде бір балалар маған айтады: сенің көзің қандай өзі? Бельгиялықтарға ұқсамайды ғой деп. Сергей сенің көзін қытайларға ұқсайды дейді. Анамнан сұрасам: қызым, сенің көзің қазақтың көзі дейді. Мен қуанып қаламын сосын. Қазақстан өте әдемі мемлекет. Теледидардан көргенмін. Түнде әдемі болып тұрады екен. Шамдар жарқырап. Бізде Кассериде ондай емес, қараңғы. Сергей екеуміз бір балалар үйінен болдық. Анам мен әкем бізді бірге алды. Мен Сергейді жақсы көремін. Кейде бірақ жеп көріп кетемін. Ол қыңқылдай береді. Менде бір нәрсе болса, ол дағысы кеп тұрады. Мен оны кейде тыңдамаймын, кейде тыңдаймын. Ұрсады маған. Екеуміз ренжісіп қаламыз. Қарындасымен мінезіміз үйлеспей қалады. Мен одан 6 күн ерте туғанмын. Үлкенмін ғой, ол мені тыңдауы керек. Анамыз екеуің бір жерге сыймайсыңдар деп 2 бөлек сыныпқа берді. Балалық, тазалық сөздерінде жалғандық жоқ. Лаура қазақтың қызы, тегі Есімғалиева, ал Сергей орыс баласы, бір-біріне бауыр болды. Қазақстаннан әкелген тарту таралғын ақтарысы екеуі де қуанышты. 7 жыл баласыз өмір сүрген отбасының бақыты бұлар. Қазақстанның спорт саласындағы жетістіктерін мақтан етеміз. Балаларым Астана велокомандасын жақсы білет. 1-2 жылда оларды Қазақстанға апаруды жоспарлап жүрміз. Көрсетеміз бәрін. Ата-аналарын іздегілер келсе іздейміз. Осында Бельгияда Қазақстаннан бала асырап алған көп отбасылармен кездесіп тұрамыз. Сергей біз келгеннен алып шып жүр, сүп-сүйкімді балақай. Винокуровтың жанкүйері, кішкентай Винокуров дерсің. Александр Винокуровты білемін. Ол Лондонда Олимпиада чемпионы болды. Ол велосипедті жақсы тебеді. Мен де өскенде Винокуров сияқты болғым келеді. Мына костюмді Испанияға демалуға барған кезде әкем саталып берді. Сіздерді келеді деп естігенде қуандым. Маған қатты ұнайсыздар. Қандай күшті. Бізді Қазақстан арнасынан көрсетеді. Александр Винокуровты көреді ғой, ja? Maar ik zag het en ik vond het mooi en zo. Саританың атасы, Клара ханымның қайнатасы келе салып, осы үйге қонаққа келе салып, асханадағы жұмыстарға араласып кетті. Мүлдем басқа түсінік, мүлдем басқа ұғым. Біздегідей емес, мүлдем басқа мәдениет. Бұрын бельгиялық отбасыларында көп бала болатын. Өмір өзгерді ғой. Бұрын әйелдер үйде отырушы еді, тамақ жасап. Қазір оларда үйде тұрмайды, жұмыс істейді. Қазақтар қонақ келсе қазан көтереді. Бельгиялықтар да қыздар үшін келген бізді құр қайтармайын деп әбігерленіп жатыр. Бірақ ас пісіретін пештің үстінде ет емес, бұрқылдап шошқаның етінен әзірленген шұжық қайнауда. Картоптан жасалған фри мен осы шұжық бельгиялықтардың ұлттық тағамы. Яғни Қазақстаннан асырап алынған қазақ балаларының да сүйікті асына айналды. Қазақтардың балаларды қалай тәрбиелейтінін мен білмеймін, бірақ мен қызымды адал болуға, ашық болуға үйретемін. Ол өте ақылды, арамызда құпия жатпайды. Әрине біздің түріміз мүлдем ұқсамайды, ол бәрін біледі. Туған анасы туралы көп сұрайды. Мүмкін ол да мен сияқты шығар, маған ұқсайтын шығар деп сұрайды. Ол қыздың жасы 24-те болған, жұмысы жоқ, баланы баға алмаған соң тастап кетіпті. Сарита менің шашым қап-қара, анама ұқсайды ғой деп жиі айтады. Мен оны жақсы көрем. Аптасына бір рет біздің үйге келеді. Ол біз үшін баға жетпес байлық, тағдырдың сыйы. Olifantje in het bos, laat jouw mama toch niet los. Anders raak jij de weg nog kwijt en dan krijg je later spijt. Бұл пілдің баласы туралы ән. Анаңнан қалма, әйтпесе адасып қаласың. Анаңды таппай қаласың деген мағынаға саяды. Анасынан көз жазып қалып, балалар үйінде шырқырап жылай беретін жанарға Стин ханым ең алғаш осы әнді айтып беріпті.
Сәби бірден танышып, бөгде көздерден көзін айырмай қарап қалған. Сол кезден бастап, екеуінің жұбы жазылмады. Jawel, over haar uiterlijk. Мама, біз сенің балаң емеспіз бе деп кейде сұрап қалады. Мен, сендер бауырсыңдар, бірақ екеуің бір әйелдің ішінен шыққан жоқсыңдар деп айтамын. Әлі бала ғой, түсінбейтін тәрізді. Бірақ қуыршақтармен ойнағанда соны қайталап отырады. Алдағым келмейді. Қара басымның қамын ойласам, балаларымнан бәрін жасырып, сендерді өзім тудым деп айта салу мен үшін жеңілірек болар еді, әрине. Бірақ кейін өскенде білсе, олар үшін бүкіл дүние жалған болады. Hun biologische mama. Янненің төсегінің тұсында құстардың көптеген ұяшықтары ілініп тұрып. Бөлмесіне кірген кезде бірден көзімізге осы түсті. Әкесінен сұрап едік, не үшін бұны іліп қойдыңыздар деп. Әкесі айтады, қызына былай түсіндіріпті. Бұл ұяшықтардың ішінде періштелер өмір сүреді. Олар сені қорғайды, қолдайды. Және күнде таңертең құстардың әнімен оянып, құстардың әнімен ұйықтайсың деп түсіндірген екен. Ал мына сандықтың ерекше мәні бар Янна үшін. Бұл оның Қазақстандағы өмірімен байланысты. Бұдағы дүниелер бұның ішіндегі. Оның Қазақстанда туылғанын айғақтайды. Тіпті жаялығына дейін сақтап қойған. Қазір аяғыңа сыйма бұл? Не. Сыймай ма? Маған берші ме аяқ киіміңді? Бере алмаймын, ол менікі. Әдемі екен, е? Бұны сен қай жақта кидің? Казахстан. Киімдерін бүктеп жатқанын қараңызшы, қарап отырып сүйсінесің, ботақан сол. Тек өкініш өзегіңді өртейді. Сақтап қойдым, кейін өзімнің балаларыма кигізем. Жанар бөтен елге келген соң да осы киімдерді сыймай қалғанша өзі қалап киіп шыққан екен. Сағынған шығар. Өйткені бұл киімдерге қазақтың иісі сіңген ғой. Waar de vogels fluiten, zegt de boer hallo, hallo. 3 hele dikke vette ganzen in het haverstro. Күшті айтады екенсің. Күшті мықты әнші болайын деп тұрсың ғой сен, е? Бельгияға алып келгенде тәрбиешілерін іздеп жылай беретін. Сосын бөлмесіне солардың суреттерін іліп қойдық. Қызымыз өз үйіндей сезініп, жаңа ортаға тез бейімделсін. Бұл адамдардың ол үшін не істегенін ұмытпасын, құрметтеп жүрсін деген ниетпен. Ella, Jazira, Jamal, Vala, Ludmila. Яны оларды әлі ұмытпаған ба? Nee, Ұмытқан Jan жоқ. kent ze nog altijd. En ze is minder geïnteresseerd erin. Анасы Жанардың Бельгияша Янненің сандығынан тағы бір құнды дүниені алып шықты. Қазақстанның туы. Ал мына картинаны Алматыда сатып алыпты. Жалғыз қазақ үй, байлаулы жылқы, асқар таулар меймандалайды алыстан. Біраздан кейін үш қайнаса да қазаққа сорпасы қосылмайтын қоғамда бой түзеп келе жатқан қазақ баласы қазақтың туын жамылып ұзақ жатты. Мен аттарды қатты жақсы көремін. Олар ақылды ғой. Жақсы қарасан, саған да жақсы қарайды. Әлі кішкентай атқа әлі отырмапты, дегенмен де понияға отырып көріпті. Осы сапарымыздың барысында көптеген балалардың, қазақ балаларының жылқыға жаны құмар екенін білдік, ұғындық. Білмеймін, бұны айтып түсіндіру қиындау, мүмкін емес жағдай. Бұл қанмен берілетін қасиет шығар бәлкім. Вы знаете, самое интересное то, что Ең таңғалдыратыны, бұл балалар генетикалық деңгейде өздерінің қазақ екенін сезінеді. Мені немесе елшіліктің басқа қызметкерлерін көргенде, бөтен емес екенімізді түсінеді, бізге тартылады. Танымасақ та жақын келуге тырысады, сөйлескілер келеді. Қоштасарда кәдімгідей құшақтайды, қан тартады деген осы шығар. Бұл балалар Қазақстанда болса, олардан шынымен тәуелсіз елімізге лайықты азаматтар шығар еді. Бірақ өмір өз дегенін істейді.
Сондықтан мен ойлаймын, Бельгияда да біздің балалар бақытты болады. Олар екі ел арасында алтын көпір іспетті. Жанар, Қазақстанға барып қайтамыз ба? Қарағандыға? Нидерланд тілінде сөйлеп жатыр, бір-бірімізді түсінбейміз. Бірақ та жүрекпен, көзбен ұғынысамыз, Жанарды үйге алып келгенде, оның кілемнің үстінде үйлі ойыншықтардың арасында ойнап отырғанын көріп, жолдасым екеуміз жыладық. Күн сайын жаратушыға алғыс айтамыз. Біз бақыттымыз. Мына қазақ үйдің ішіндегі Қазақстаннан алып келген қуыршақтардың әрқайсының есімі бар. Жанар біреуін Иисус, Иса деп атапты. Рождество кезінде ойнайды екен олармен. Бұған ешқандай түсініктеме бере алмаймын. Мынау апа, әже. Йозеф. Қазақтың әжесі міне мынау кимешек киіп алған. Қазақ балалары қазақтың бесік жыры емес, бөтеннің әлдиіне тербеліп, ұйықтайтында күн туды. Күйінесіз бе? Қуанасыз ба? Әлди әқпүсін, әқпесікке жатысын. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt een schaap. Een schaap met 4 witte voetjes. Ұйықта балам, ұйықта далада қойлар жайылып жүр. Қойларды сана. 1 қой, 2 қой, 3 қой, 4 қой. Осыдан 3-4 жыл бұрын мұндағы бүлдіршіндер саны 343 еді. Қазір Бельгияда қазақстандық балалар саны 500-ге жетіпті. Жалпы Қазақстан заңдылығы бойынша бала асырап алумен айналысатын шетелдік агенттік бұл жүйеде кемінде 10 жыл жұмыс істеуі тиіс. Ал бельгиялық агенттік бұл талапқа сай келмеді. Енді бельгиялықтар Қазақстаннан бала асырап ала алмайды. Енді Польшамен байланыс орнатудамыз. Бельгиялықтар Болгария, Африка елдері Уганда, Кениядан 20 бала асырап алды. Жалпы Фландрия аймағы бойынша 300-400 отбасы кезекте тұр. Қазақстанмен жақсы жұмыс істеп жатыр едік. Сол елдегі балалар үйлеріне де көмектесіп жүргенбіз. Енді бәрі үзілді. Қазақстаннан қайыр болмаған соң бельгиялық отбасы Африкадан бір бала асырап алуға шешім қабылдапты. Құжаттарын жіберіп те қойған. Сөйтіп 1-2 жылда ер сағының қараторы қарындасы немесе бауыры пайда болады. Еуропада Қытаймен, орыспен туыс болған қазақ балғындарын көріп едім. Бірақ афроамерикандықпен елестету қиын. Туған күнінде аспанға шар ұшырады. Біреуі туған анасы үшін, біреуі қасиетті Петр үшін. Биологиялық анасы туралы неге мені тастап кеткен, мені не үшін асырап алғансыңдар деп көп сұрайды. Біз ол туралы жаман нәрсе айтпаймыз. Сені дүниеге әкелді. Ол сені жақсы көреді. Сенің болашағыңның керемет болғанын қалады. Сосын бізге берді дейміз. 5 жасынан құлағына есту үшін арнайы аппарат қойғыздық. Бірақ оған дауыстары алыстан жетеді. Ол бәрібір қиналады. Ерсағын әлі асырап алған әке шешесінің сеніміне өтпепті. Осы көңілге медеу болды. Кім біледі? Мүмкін уақытша ғана үміт. Мен оған рұқсат беремін. Өзі таңдасын. Мұсылман болғаны жаман емес. Ең бастысы жақсы адам болғаны. Ал сүндеттеу рәсіміне келсек, мен католикпін. Бұның бүге шүгесін біле бермейді екен. Өскенде өзі қаласа жасап алады. Мен баланы кішкентай кезінде сүндетке отырғызатын айттым. Бельгиялық азамат білмеген үшін жымиып, кешірім сұрады. Сосын дәрігерге барып, ақылдасып көреміз деді. Eigen kleinkind van een van de andere kinderen moest komen. Басқа балаларымнан немере сүйсем де, дәл ерсағындай жақсы көрмейтін шығармын. Егер Қазақстан шетелдегі асырап алған балалардың бәрін кері қайтарамыз десе, немеремді бермеу үшін дүниенің басқа бұрышына алып кетер едім. Ол ерекше жаратылған бала. Ik zou die niet meer kunnen missen. Туған ба, тумаған ба, бұл маңызды емес.
Бірінші келгенде оған айттым, менің де аталарым болған. Енді мен сенің атаң болғым келеді. Саған аталық мейірімді көрсеткім келеді. Қамқор болғым келеді деп айттым. Beter kunnen niet doen, echt waar. Бельгиялықтар қамқорлық дегенді басқаша қабылдай ма деп қалдым. Өйткені осы ақсақалдың анасы біздіңше қарттар үйінде. Бірақ Еуропада бұл өзгеше атауға ие және ол мекемедегі қариялардан бала шағасы бас тартпаған. Бұл эволюция. Біздің түсінігіміз бөлек. Кәрі кісілер балаларына мұқтаж болғысы келмейді. Өз еркімен өмір сүргілері келеді, жан тыныштығын қалайды. Сосын арнайы апартаментке көшеді. Онда бәрі жоғары деңгейде. Дәрігерлер күтіміне қарайды, тағамдары да жақсы. Біз тастамаймыз. Барып көмектесіп, бірге уақыт өткізіп тұрамыз. Ерсағын шөбересі ғой, жиі кездеседі. Қазақстандық жетім балаларға бұйырған қоғам осындай, бәріне жеңіл қарайды, өмірді күрделендірмейді. Айырмашылық туған перзентінен безінбейді, ата-анасынан теріс айналмайды. Еуропалықтар қартайғанда аузыма бір тамшы су тамызсын деп бал асырап алмайды. Осы бала мені бағады. Біздегі жазылмаған заңдылық, ал еуропалықтар үшін тұрлаусыз тұжырым. Шыңнен шықсын мейлі, өскенде саған қарамай кетсе, оған ренжудің қажеті жоқ. Балаңыз сізді бағуға міндетті емес. Еуропалықтар осылай пайымдайды. Біз үшін қадірсіз тірлік, бірақ қазаққа жат болса да, мен сонымен келісем. Салем, Казахстан. Инекуровка салем. Thank you a lot. See you in Kazakhstan. Ja. Heb een knuffel? Kazakhstan'a geleyim. Is Kazachstan echt een tweede land? Олардың ішінде Абылай да, Абай да, Махамбет те, Мұқағали да жүруі мүмкін. Қажымқан да, Құрманғазы, Күләш пен Дина, Мұхтар, Ахмет пен Әлихан да бар шығар. Бір кем дүние.